Тас ғасырындағыдай күн кешіп отырмыз дейді Жібек Жолы ауылының тұрғындары. Нұрсұлтан қаласының іргесінде тұратын халық жергілікті биліктен күдер үзген. Елорда маңындағы ағайынның жағдайын тілшіміз Жансұлу Жиенқұл біліп қайтты. Шуламаса сіздер қарамайды. Бұл Нұрсұлтан іргесіндегі Аршалы ауданы Жібек Жолы ауылының тұрғындары. Мұндағы халық 10 жылдан астам уақытта жарық пен ауыз суға жарымаған. Мінекей мына жарық сымдарына менің қолым сәл ғана жетпей тұр, бірақ секірсем қолым жетеді. Ал енді қазір су құбырларының жағдайын көрейік. Ал бұл су құбыры 2 жылдан бері ауылдың көркін келтіріп тұр. Ешқандай су да келмейді. Ауыз су келеді деп бірінен соң бір ағылған мердігерлер тіпті жобамен жұмыс істеуді білмейді екен. Қазған орындарын қараусыз қалдырып, тіпті мынадай тесіктердің бетін жаппай кете барыпты. Менің үйімнің қасында былтырдан жылқы құлап өлді траншеяға. Құлап кетсе бар келет бақсет. Жолдың да жағдайы жыларман күйде. Мінекей жолдың жағдайын өздеріңізде көріп тұрсыздар. Күзде бұл жердің бәрі шалшық суға айналады. Асфальт төселмегеннен автобус та келмейді. Сол үшін тұрғындар 3 километр жердегі автобус аялдамасына барады, немесе Астанаға бару үшін таксиге отырады. Қазір мына жағына келіп кіргенде мен мәмшеге түсіп санап отырдым. 15 рет айналдым. Сонда мынады төселіп жосап берсе болмай ма? Сәлеметсіз баға. Астанаға қанша аласыз? Арзанырақ қалмайсыз ба кішкене? Түсірмейсіз ба? Жақсы. Осылайша бір адам Астанаға барғанша 3000 теңге, келгенше 3000 теңге төлейді. Сонда әр адам басына күніне 6000 теңге осы таксиге кетеді. Асфальт біткен жерге дейін бізден 600 теңге алады. Сіздерде ары қарай жол жаман дейді, каждый километрге қайтадан 100 теңгеден қосады. Мен үйіме шейін бару үшін 700-800 теңге алады. Ал ауданның құрылыс бөлімінің маманы барлық мәселе келер жылы шешіледі деп отыр. Бізге бөлінген ақша 466 миллион. Яғни 3-тен 1 бөлініп тұр. Ол переходящий, келесі жылға, значит, 2 жылдық проект, жоба. Аудан әкімі Мұрат Балпан тұрғындар мәселесін шешу үшін арнайы штаб құрған мәлімдеді. Шенді айына 1 рет халықпен кездесуге уәде берді. Алайда халық ақжағалылар берген уәдеге де сену қиын дейді. Егер мәселеміз толық шешілмесе, мемлекет басшысына үндеу жариялаймыз деп отыр. Тіпті мәтінін де дайындап қойыпты. Наш президент, вы наша последняя надежда. Последние несколько лет чиновники разных рангов кормят нас обещаниями и бездействуют. Касым-Жомарт Кемелевич, нам нужно развитие нашей инфраструктуры, нашего 6-го микрорайона. Жансұлу Жиенқұл, Ермек Махметов, Айбат, жаңалықтар қызметі.